бисмiллахи рohмaни раhiм лuхи ro almi мухаммад бад. Ассаламу алейкум құрметті қадірлі жамағат аллаху субханла тағала бәрімізді осы құрбан айтқа жеткізіп осы аллах қабыл қылсын құрбандық бұл уажіп амалы бұл кімге уажіп бұл дүниесі бар зекет беруге шамасы келген мүсәпір болмаған адамға құрбандық шалу уәжіп болады аллах субханала тағала құрани кәримде Намаз оқыда құрбандық шал дейді айт намазы оқылғаннан кейін барып бұл құрбандық шалу уәжіп болады кімге зекет беруге шамасы келген адам зекет беруші мен бұл құрбан шалушының айырмашылығы зекет бере тұрған адам бұл дүниесі нисапқа жету керек Алтын мен 85 грамм алтын деді күміспен айтылып жатыр ол нисапқа жетіп және де бір жыл өту керек ал құрбандық шалуда бір жыл күтудің қажеті жоқ дүниесі болса осы нелады құрбандықты шалады бұл өте амал құрбандықтың қаны жерге төгілмей жатып бұл момын мұсылманның несі ә, күнәсі төгіледі бұл нағыз мақсат қыллған мақсат етілген нәрсе басқа кезде адамдар құрбандық шалса ол құрбандығын садақа қылу тиісті болады ал осы құрбан айтта құрбандық шалу ақиқада құрбандық шалу бұл шариғатымызда мақсат етіленген нәрсе басқа күндері құрбандық шалудың орнына оның ақшасын садақа ғып жүруге рұқсат берілген ал құрбандық айтында құрбандық шалу бұл уәжіп болады сөзсіз малды несі қаны ағу керек ол не шариғатқа сай бауыздалуы керек құрбандықтың етін бұны сүннат бойынша бір бөлігін өзі алып бір бөлігін туған туысқанымен жеп және де бір бөлігін кедей кепшікке тарқатса бұл шариғатқа сай болады жоқ әлде оны сойып барлығын тарқатып жіберемін десе да де, ол да сауап малды құрбандық ниетінде сойып өзінің отбасымен жесе да ол не болады құрбандық болып есептеледі